мемлекеттің әлеуметтік шығындары он ға дейін өскен мемлекеттік бюджеттен бөлінетін әлеуметтік көмек және әлеуметтік қамтамасыз ету шығындары бір жылда он ға дейін жергілікті бюджеттердің шығындары 13%-ға дейін өсті бұл туралы Forbes агенттігі мәлімдеді сарапшы қауым алға тартқан деректерге сәйкес 2022 жылдың қаңтары мен қыркүйек аралығында мемлекеттік бюджеттің әлеуметтік көмек және әлеуметтік қамтамасыз ету тармағына қатысты шығындары 3.3 -те триллион теңгеге дейін жеткен алдыңғы жылмен салыстырғанда бұл он -да екі жоғары яғни көрсеткіш 2021 3 тенге болса, жылы үш триллион теңге болса бұйылғы жылы төрт жарым триллионға дейін өседі деген жоспар бар еңбек министрлігі бір реттік төлемді төлеу және бөліп төлеу ережелерін бекітті бірыңғай төлемді төлеуші жеке тұлғаға жалақы түріндегі кірісті төлейтін жеке табыс салығын және әлеуметтік төлемдерді бір реттік төлем шеңберінде есептеу ұстау және аудару жөніндегі міндеттемелерді орындауды таңдайтын салық агенттігі салық агенттіктері оңтайландырылған декларация негізінде немесе ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер мен ауыл шаруашылығы корпоративтері үшін немесе жеке тұлғаға табыс төлейтін шаруа немесе фермер қожалықтар үшін арнаулы салық режимі қолданылатын әрі ақы төлейтін микрокәсіпкерлік және шағын кәсіпкерлік субъектілері болып табылатын дара кәсіпкерлер мен заңды тұлғалар болып табылады елімізде электр энергиясы бағасының өсуі мүмкін бе аталған сауылға энергетика министрі болат ақшолақов жауап берді қазір тарифтер бағасын көтеріп жатқан жоқпыз бұған дейін тарифтерді инвестицияға алмастыру бағдарламасы туралы айтқан болатынбыз аталған бағдарлама іске қосылған күннің өзінде бір күнде тарифтерге әсер етпейді жаңа жылу жарық электр орталықтарын салу жоспарлануда олар іске қосылғаннан кейін тарифтерді қайта қарастыруға болады бірақ біз бағаны өсіруді жоспарлап отырған жоқпыз деді болат ақшолақ айта кетейік энергетика министрлігінің кеңейтілген алқа отырысында үкімет басшысының бірінші орынбасары роман скляр электр энергиясы тапшылығы мәселесін көтерген еді электр энергиясы тапшылығы ресейден өте жоғары баға есебінен жабуға мәжбүрміз тапшылық тәулігіне мың екі жүз мегабайтқа дейін жетеді сарапшылар мұны тұтынудың артуымен және тозуымен энергетикалық инфрақұрылымдық жоғары апаттылығымен байланыстырады алайда министрлік жыл сайынғы энергия теңгерімдерін қалыптастыру кезінде сондай ақ жаңа өнеркәсіптік нысандарды іске асыру жоспарлары туралы біле тырып ешқандай шара қолданбайды деп атап өтті роман скляр геосаяси жағдайдың тұрақсыздығына байланысты қазақстан уран тасмалдаудың балама жолдарын іздемекші бұл туралы энергетика министрі болат ақшолақов мәлімдеді өйткені екі жылдың қортынсы бойынша уран өндіру көлемі жиырма бірде үш тонна болды тұрақсыз геосаяси жағдайды ескере отырып екі мың жиырма үшінші жылы уран өнімдерін тасымалдау бағыттарын әр тараптандыру мәселесі пысықталады деді болат ақшолақ сондай ақ ол былтыр желтоқсан айында қытайға жылу бөлгіш құрастырмалардың бірінші партиясы жеткізілгенін еске салды биыл жылу энергетикасы туралы заң қабылданады сапалы жөндеу науқанын қамтамасыз ету және инвестициялық бағдарламалардың орындалуын бақылау саласында атомдық және энергетикалық қадағалау комитетінің рөлін күшейту жоспарлануда деді министр